сонымен қатар мемлекет басшысы бала құқықтары жөндегі уәкіл аружан Сайынды қабылдады кездесу барысында балалардың қорғалуына сондай ақ зорлық зомбылыққа қатысты өзекті мәселелер талқыланды балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету шараларын күшейту қатыгездік жасау деректеріне дергезінде кезінде мән беру су итермелейтін әрекеттердің алдын алу маңызды қасым жомарт тоқаев уәкілге осы мәселелер бойынша бірқатар тапсырма берді